Бүгінгі видеода бан сізге Alpari Broker-ді қандай қолып регистрациядан өтсем болады, Alpari Broker-ді қандай қолып верификациядан өтсем болады деген сауалларыңызға, одан кейін Alpari-ді қандай реал хисап ашып, оны MTTur-ге ұлаш, Alpari Broker-ді қандай қолып демо хисап ашып, кейін оны MTTur-ге ұлаш деген сауалларыңызға жауап беріп отырамын. Оның арасында қандай қолып депозит кіртіш ва депозит шығарыш деген сауалы болады, оларға да жауап беріп өткетемін. Көпшілік, может быть, адашып қалышы мүмкін. Демо хисабым түгеп қалса, қандай қолып оны еңгелеймін, еңге демо счет ашшым керекмі? Деген сауалларны юл-юлекке көрсетіп кетемін. Ойлаймынки, бүгінгі видео сізге жүде ем фойдалы болады, чүнкі бұл видеода жүде ем көп мәлімот тупленген. Яны фойдалы видеоларны көпайшын қоқылесіз, әлбәтті лайк ва подписка кнопкасын босып ойын. Видеоның оқырды бұсы, сауалларыз қоп кеті деген бұсы, әлбәтті коментарий қолдырышыз мүмкін. Коментарийны оқып, сізі сауалларызге кейінгі видеоларда ең қошымша жауап беріп отырма. Регистрация бөлімеге өтіш үшін сізге экраныңыздегі мына QR-код бар ғой. Осы QR-кодны басқа телефонда көрсеткен болсаңыз, сканерлашыңыз мүмкін. Йо, менде башка телефоным ёк, фақат бітті телефонда ман десіз, мамасы ёк, видеоны паса кечісіз, бірінші линк сізі машу регистрация бөлімеге тоғырдан тоғыры обытады. Хулас, хамас сізі қолайлығыңыз үшін қылынген. Регистрация кірішамызы, регистрацияны бошлаш үшін, юқарыдегі ман бұл яшыл кнопканы бошшыз керек, зарегистрироваться кнопкасын босамыз, регистрация бөлімеге кірді, беттен брокер бізаны ісміміз, фамилиямызаны, email почтамызаны, телефон рақамызаны сұрауады. Сын білен фамилия. Паспортыздеге сын фамилия болсын. Чүнке оза паспортты копиясын жылынатамыз ой брокерге. Шыпайтты сын фамилияны текшірады, солыштырады. Агер қарқыл болсы, ну, бұл болы серьезный маскен дейді де, кейін дальше іші тоқтатады. Сізге онақы мама керек болмаса, хамасыны жеде қабыл қылып, амбетті сын фамилияны тоғыр езі. Email почта сізі email почтез болсын. Илөзі борыша, чүнке брокер бүнге халы көп хат жылынатады. Хама хатлыда жүден фойдалы темалы болады. Бұл етмақшы манки пароль, логин шүнге ошыген малымотлы болады. Шүнге email почта өзізіке болсын. Бұл кіріп сіз орнезге email алдан фойдаланмаса. Телефон номері обязательно өзіңізге жазы. Чүнкі телефонға брокер телефон қылып, қол-ақ-қол сұрашы мүмкін ертеге. Еш қанақа зарарлы жой жоқ. Просто бұл нәрсе жәрдем керек емесме деп қызықады. Болды. Енді мәмбетті имя деген жойға ісіңізді жазасыз. Мынаға поле заполнено неверно деген жазу шығады. Бұл қанақа жазу. Мәмбетті лайфхак бітті көрсетіп кетемін. Осы бетте, мысалы үшін дадоны өзбекшесіге жаздым. Енді русша раскладкада дадо білесам, манда еш қанақа қата шықмайды. Ойлайманки, шундайсыз. Мұны біз паспортымызда егер лотынша қарпылармен жазылған болса, бізге лотынша қылып жазуымыз керек. Депада мына ру деп жазылғаны бар, оша руны мына босамыз, English таңдаймыз, бітті обновление болады. Демек біз бетте name деген жойға ісімімізді жазамыз, фамилия деген жойға фамилиямызды жазамыз. Email деген жойға emailымызды жазамыз. Email есіңізде болса, тоғырдан тоғыр мәшке жазып кетіп тұрасыз. Егер есіңізде болмаса, Gmail-ге өтеміз, оша электрон почтамызға өтеміз де, бұл аккаунт Google-ге болсамыз, мәмбетте жазылған. Сіз электрон почтаңыз адресі болады. Ошаны көріп аласыз, яки болмаса көшіріп аласыз да, енді қайтып брокерге өтесіз. Email жаздық, хамасы жойды. Енді телефон номеріңіз. Полисдегі телефон номер болсын. Телефон номері жаздыңыз, ертеге брокер телефон қылса қолтыра алмайды, сізден пұл сұрамайды, басқа қылмайды, просто сізге жәрдем керек емес, қамасы жойда ма, момо жоқ ма деп сұрайды. Техник сауалдарыңыз болса, сауалыңызды берішіңіз мүмкін. Хулас, мына бұны кнопканы басасыз, менде 18 жас бар, қамасы жойда, бемалол регистрациядан өтсе болады деп, continue деген кнопканы басамыз. Енді бетте Өзбекстан таңдаймыз. Шаһарға, өзіңіз шаһрыңызды жазасыз. Ташкент, мысалы үшін бізаніке қоралығымыз. Өзбекстан фұқарасы болсаңыз, Өзбекстан қоясыз, яки болса басқа дәулет фұқарасы болсаңыз, басқа дәулет фұқаралығына қоясыз. Чүнки паспорт тексеретін пайтымызды, бұл брокер бұл нәрсені ем ахамиятке олады. Мәмбетті, континг яшыл кнопкасын басамыз. Перевести кнопкасы бар мәмбетті. Английскийін өзбекскеге перевод қысы болады. Яки инглизчада қолдырсаң болады. Агар өзбекше перевод қылсаң, брокер өзіңе айтады, ро'yxatdan o'tishni yakunlash uchun tasdiqlash kodingizni kiriting deb. Demak, kodni olish usulini tanlang. Xohlasangiz elektron pochtamizga kod jo'natishingiz mumkin broker. Endi tekshiradi biz odamizmi yo qanaqadir robotmizmi deydi. Yo SMS da olishingiz mumkin. Bizga elektron pochta qo'yishing uchun mana bu tasdiqlash uchun bosing degan joy bor, o'shani bir marta bosamiz. Ushbu tartibda tanlang deyapti. To'g'ri, hammasini tartib bilan qo'ying. Mana bu krestiklar bor, birinchi krestik tanlaymiz. Keyin mana uch burchakli, так mana bu. Keyin mana bu galochkali. O'shani tanlaymiz, okey bosamiz. Bu bizani yana bir marta aytaman, robot masligimizni tasdiqlash uchun broker tekshiryapti. Mayli deymizda, kodni oling degan knopkani bosamiz. Код электрон почта манзилиге юборылды. Бізі регистрация пайты кірткен электрон почтамызы бору. Оша электрон почтаге жунатты дотты. Деме, хозыр бізі Gmail-ымызге отамыз. Так, учып тұрамыз. Мана брокер бізге код жунатты, ошынге кірамыз. Ман бұ кодды оламызы, но оптырып, копировать қыламызы. Брокерге қайтамызы ды. Ман бетті кодны кіртейін деген жой бұр. Оша жойге вставить кнопкасын болсамыз. Пасыр отшып, ман бетті галочканы қолдырышымыз мүмкін, чүнке кейін толық рухаттан отыш кнопкасыны болсамызы. Бір пас күтамыз.
Сабыр клима, мана сіз личный кабинетіз, хардоем шу личный кабинет бойчы ішлейсіз. Біз хозы ман бу кнопканы босамыз. Кенчі, агер ман бетті мобода чіп кетті деген бусы, қайтатан кіріш чу, брокер бізаге, так, мұна қоламызы, электрон почтамызыге абнавить хорамыз. Мана ман бетті MyAlpari логин деп, ман бетті логин ізі, ва MyAlpari паспорт. Паруль ізі сізге жонаткен. Бұл арсаны сақырайынды қойын, чүнкі машу лечный кабинетке входды ұқатып қоймасын үшін. Болды, әнді бізі регистрацияны қысман түгеттік десей болады, чүнкі қозыр верификацияға ұта деген жойын болады. Google Chrome-да бұсыз. Иқорда ман бұл үште нұқтали кнопкасын босамыз. Пасырақ қойшамызады. Версия для ПК деген жойыны, оны галочканы қойып қоямызы. Брокер қосы бітті обновление берады. Сразу ман беті бой еткенімді чықып кетады. Как будто бы за телефонда тұрып, компьютердан кіріп өткенде болмыз еді. Брокер қазір мен бұл логин паролизі өзінде отты. Біз мысал үшін бой еткенімді орқа қайтамыз. Мен бұл логин оп тұрып, копировать қыламыз. Орқа қайтамыз еді. Логин деген жөйге вставить. Копировать. Паролі копировать қылды. Енді паспорт деген жөйге паролі өзамызы. Өзіз телефоныз бұсы. Мен бұны бос қойшыз мүмкін. Егер сіз телефоныз емес, бошқа адам телефоннан кіріп өткен болсаңыз, бұны бос шеш шартымыз. Логинді босамыз. Яна айтама, агер сіз телефоныз болса, сақырайынды қыласыз, агер сіз телефоныз болмаса, сақырайынды қымейсіз. Бізге керейлі болы деген жойы, кнопкаларын көплеген көріп, паника қымасылы керей, қоғытырамын, қозғамасыны парет керіп тәшімізі, мамылы болсамыз. Мамыл әнем, еліп тәшімізі. Мамыл әнем, еліп тәшісі болады. Болды. Қамасын ұбыр кіліп тешеді. Білмадым, неге брокер бұланы еліпмейді. Бізі кіріп өткен пайтымызды ұзымыздан өчі өлішіміз мүмкін. Но, нама бүген тақтырдайым, майлы, бороге бараге. Қозы бізі, ман бетті, My Account деген жай бару. Ман бұны, My Account-ке кіршімізі керек. Ушаны босамыз. Бетті, Client Profile деген жай бар. Ушаны босамызы. Бізі, Mujos Profile деп, яни, бойы сіз бұна тәрліген Mujos Profile-ге кірді. Яқынлаштырамызы. Мен бітті тұғылық ұсым шарфымыз бұлаге керемес, бұланы брокер ұзы тұғырдан тұғыры қойу олады. Жүнсіміз аны белгілемайдік, мен бітті жүнс деген жөйге белгілемайген, бізі бұны белгілешіміз кере. Жүнсіні кіріпті, яғни мен бітті еркек, өке айол бізіз, айолы тәліз, кен сақылаш кнопкасын босасыз. Короче, агер қанақа дұр, нормалым қатуылы білен шық кеті деген болсы, отырамесіз, чүнкі бұл телефонның версиясы да машынаға бүліклі болып тұрады. Копировать қырамыз, яғни бізді бұшқытта. Брокер, аңге паролі жөнәді отты. Окей, логин. Продолжить, отмена. Так, бізінің қотылы, бізі қозыр өзбекше период қырамызы, перевести. Бұлызымы джинс еркей болды. Тұғылген күні көрсатылмаған. Енді біз бұны көрсатшымызы керек, өзгертіріш кнопкасын босамыз. Тұғылген күні босамызы, так, 01, езілмейді, көрдіз ма? Мен бұл календар үстіге босамыз. Январ босын, нұқыламызы, январы таңлаймыз, бірі. Так, өзгертірішке кірамызы еңі бошқаттан. Болды, агер мен бетті тұғыр езілмеген болса, бірі езіміз. Күн, ой, ел қамасы тұғыры бүгенден кейін, әбетті сақылаш кнопкасын босасыз. Тұғылген күнні елізді, енді бізі пасыры қочамызы. Бұлды қоген еш нәрсеге тиішіз керемаз. Олы сез электрон пүштезі өзгертірсіз болады. Олы сез мобил телефон өзгертірсіз болады. Бізі бұны қозы қымеміз. Пасыры қочамызы, енді бізі регистрациядан ұт дейдісі болады. Енді кейінге поғаны, бұл верификацияға өтшімізі керек. Верификацияға өтші үшін, құжатланы юклен деген жөйге, әбетті, қайсы құжатны юклемоқшысыз деген көр, қайсы құжатны юклемоқшысыз деген. Мәжозны рухаттан өткізіш шәкілі дегенні болсамыз, паспорт ID ұшан таңлиымыз, нұра ұтамызды ды, құтамызды. Так, брокер бізі кет өтті. Паспортіз Өзбекстанның кеу. Деме бізі Өзбекстан паспортыны жөйлемоқшы бізі. Мен бетті қаны ғылып расымге олы шиз көрсатылген. Бетті қаны ғылып расымге омаслигейс, яғни бетті бетіні олып, екінші бетті қоп кетмасынды өтті. Үшінші жән қолыны оген дегені бұ ұзаудан тұрып олыш керек дегені мәз. Камераға яқынлаштырып, торты қырас көріна деген, қамма нәрсі ұқыла деген, үзіз көріна деген дәрежеді болыш керек. Мен бұл ламина түшкен жой бар, спышка бұлан, ертіп қоймайым бұл жойда язуы свет бұлан тосылып қолмасын деді. Болды. Upload документ деген жойыны босамыз. Сіз телефонда босайыз, разрешите босасызды. Расымге олышыз мүмкін. Мен просто отклонить кнопкасын босама. И мен бетті тәрліп қойылген расыма оптырып жұнатама. Next кнопкасын босасыз. Болды. Брокер сізді паспорт есі текшірады. Пока что удайтыз құрамызы. Енді мен бетті, агер сізді паспорт болмасы, сізді ID карта дейлі. Мен бетті ID карта дегенін босамыз. Брокер ет отты. Мана мамына қылып. Брокер еткенде расымге оласыз. Камераға яқырақ, жей ана оқымастан. Төртті қырасы көріна деген болыш керек расымды. Хаман арсы оқылы деген болыш керек. Кейін жей яқынге омен дегенім, ма бұл төртті қырасыдан үштасы көрінмей қоген болмасын. И әбізәтінім мұнда беріліп кетіп, ұзаудан расымге оменді, шытып мамыны қылып, ұзаудан көрінмей деген ва оқылмей деген бұл қолмасын. Брокер бұланы қабыл қымейді. Енді бойге паспорта біттейді мамынақы, загрузка қылы деген жойы. Бетті екіті. Немеге, чүнкі ID картаны қам олдыны, қам орқасыны жөна чиз керек болады. Зал үшін мұна қылылы, ма бұл олды бұсын, так, ма бұл орқасы бұсын. Қылып олдыны ба орқасына машинаға тынны қылып расымге олып жөнатасыз. Да, бұл пластик карточка, но барба көрсатыш үшін сізге
сізге нақылып көрсетемін. Болды, хамасын қабылдағаннан кейін Next кнопкасын басасыз, мына Next кнопкасы. Шұнан кейін брокер сізге құжаттарыңызды тексереді. Біз қазір верификацияны бірінші қысмында тұрғандық. Енді бізден брокер қанымаңға енді банк картаны көрсетеді. Қайсы банк картасында сен пул кіртесің ва қайсы банк картасына мен ертеге ішлеген пулыңды жөнетемін дейді. Бұның үшін біз мәбетті яна Қайсы құжатына жүктемекшісіз деген жойды Tanlayn кнопкасын басамыз. Мәбетті кредит, йоки дебет картты басамыз. Брокер бізге мына бу ikkitasiga yükledi otdi. Birinchi yuz tarafini jo'natishimiz kerak. Sizda bo'lsa, mana bu yuzini rasmga o'tgan paytingizda, mana bu yerda 6 ta birinchi raqamini qoldirasiz va oxirgi 4 ta raqamini qoldirasiz. 6 dan keyingilarini yopib qo'yasiz. Qanday yopaman desangiz, oddiy qog'ozchani yopasiz, ustiga qo'yasiz, bo'ldi, rasmga olib jo'natasiz. Asosiysi, mana bu raqamlarni birinchi 6 tasi va oxirgi 4 tasi ko'rinish kerak. Sroq o'tib ketmagan bo'lish kerak. Agar sroq o'tib ketadigan bo'lsa, broker buni qabul qilmaydi. Картаны егесін ұсын фамилиясы болады. Үші айна регистрация пайтыдегі ұсын фамилия болады. Айна сізі картезімі еуімі деп солыштырады брокер. Шынсыға ахамен берейін. Так, бірінші, юз тарафыны жонатыз, енді кенші тарафыны жонатамызы. Так, орқы тарафыны. Беттем өзге әреш қойдасы бор. Олдыда епкен рақамланы орқасы деге сенем епамызы. Худышы қоғалчан оптырып епшіміз мүмкін. Кейін теп астыман бетті CVV, еке CVC деген код болады. Үші тарафымдан ибарат код. Мінем өзге кішкене қоғалчан кесіп тұрып, үстіге мұна қойып қоясты. Болды. Yoniga keyin xohlasangiz flomasterda, xohlasangiz qalamchida olib turib, imzo qo'yib, brokerga mana shunaqa holatida olib turib, rasmga olib jo'natasiz. Tak, mana bunaqa ko'rinishda bo'lish kerak. Skanerdan o'tkazmang, просто rasmga olingda brokerga shuni jo'nating. Next knopkasini bosasiz, hammasi joyida bo'ladi. Tak, buni yopamiz. Hammasini jo'natganimizdan keyin broker bizani Gmail pochtamizga bizga xat jo'natadi broker. Endi men hozir jo'natmayman, chunki men hech qanaqa hujjatlarni brokerga jo'natmadim. Bu testovi akkaunt bo'lgani uchun sizga ko'rsatish uchun mana shunaqa qoldirdim. Endi qarang, bu birinchi ikkita savolga javob berdim. Bu registratsiya va verifikatsiyadan qanday o'taman deb o'tayotgan savolni yopdi. Endi real hisob ochish, uni MT4ga ulash degan savol turibdi bizda. O'shani ham hozir bir chetdan ko'rib chiqamiz. Alpari degan bo'limga o'tamiz. За асосий бөлімге өтті. Асосий бөлімді мен бетті Open an Account дегені бұр. Өзбекшеге перевод қысе, перевести кнопкасын босамыз. Мен бетті бұрчейді, мен бі қысобны очеш деген кнопка бұр. Мен шықты Forex, Spot, Metallar дегені босамыз. Реал қысоб очеш бөлімге өтамызы. Бетті сіз реал қысоб очеш мүмкін. Шынен үшін мен бі Open Account босасыз. Хамасы уже настройка қылынген орнезге стандарт MT4 очамызы. Холесі евро қылшыз мүмкін, холесі доллар қылшыз мүмкін. Ну, енді өзізге қарап. Кейін сразу мен бұны босмейсіз, мен бұны босасыз Open Account босамызы. Бір пас күтамыз, шошылмаймыз, пойыз кетіп қолмейді. Так, брокер бізге стандарт MT4, яғни бізаны аккаунтымызаны очылды деп бізге етіп отты. Мен бұл логин. Bu bizani parolimiz, bu bizani serverimiz, Alpari standart 3 real hisob ochildi. Endi buni biz real hisobimizni MT4ga ulashimiz kerak. Mana bu yerda download MetaTrader 4 degan ko'k rangda yozilgan yozuv ko'ryapsiz, to'g'rimi? O'shani bosasiz. Так, бізге MetaTrader Tor, агар телефоніз Android бұсы, ман бұны Google Play-дан олшыз мүмкін, екі for iOS бұсыз App Store. Олас, біз ғозыр Android үшін Google Play болсамыз. Установить кнопкасын болсамыз. Болды, MTTOR установка болды, ман бетті открыть кнопкасын болсамыз. Открыть кнопкасын болсты. Секен, MTTOR очылу атты бізді, яғни MetaTrader Tor бұ. Принять кнопкасын болсамыз, ена бір марты. Открыть демо счет. Йо, бізді керемет демо счет, бізді Альпаридан ұзымыз очамызды. Подключиться к счету дотты. Так. Орқай қайтамыз. Мысалы үшін сіз асоси бөлімді сіз. Начать работу дегенді болшыз мүмкін. Әмбетті плюс скор басты орама. Плюсі болсамыз. Подключить существующий счет деген бұр. Ошаны болсамыз. Так, орқай қайтамыз. Еслейміз брокер бізге мамын оптышымыз. Так, хромге қайтамыз. Машыны бізі брокерге жонатшымыз керек. Логин, пароль ва... Сервері таңлашымыз керек. Так, мы болды, перезагрузка болып қолды, мамын арсалы епіліп қолды бұсы. Хоудырамен брокер бізаны худышу малымотланы, заны пүштамызыге жонаткен. Так что, еч қанықы проблема қымей, паника қымей. Мамын еңгі қатыды брокер бізге тот, мана саны реал қысобені. Ma'lumotlar edi o'tdi. Mana bu login, bu bizani loginimiz va bizani parolimiz. Xolisiy chetdan olishimiz mumkin. Xolisiy hozir biz mana bu yashil turburchak ichidan olib turib, brokerga, ya'ni MT4ga ulashimiz mumkin. Dai mana shu tomonimizni pokazhto. Kopirovat knopkasini bosamiz. Так, MetaTrader'ga o'tamiz. Demak, mana buni bosishimiz kerak. Начать работуni bosamiz, plusni bosamiz, подключить существующий счетni bosamiz. Так, bizda Alpari demo, ECN. Так, bizaniki qaysi edi, eslaymiz? Mana bu yerda yozib qo'ygan. Alpari standart 3. Демек, бізге Alpari стандарт 3 керек. Құшаны таңлеймыз. Бізден логин пароліміз аны сұрғатты. Окей, бізге логин пароль. Мамы логинны оламызы копируем. Так, мабетті оламызы ставить. Копировать. Мабетті от деген елзу бор. Құшаны босамыз. Alpari стандарт очылды. Амас уланды. Бүнге қанды құлып ма пүл толдыраманды сез. Сразу шетті әтіп өтішім керек. Google Chrome екрамызы.
Қано қылып депозит қыртама. Мамбеті пароль, логин деген жойге тимемізі. Пасырық өчеміз ман. Transfer funds, депозит топа тұры тұрыпты. Брокер уже тайырлап ойгансыз үшін. Мамбеті қаттан. Transfer from деген. Ошаны қарайсыз. Бізі верификация пайты қыртыған карточкамыз аны танлеймізі. И мамбеті трейдинг аккаунт деген. 144, 145, 137. Мана текшерасыз. 144, 145, 137. Немеге текшерин дома. Чунки хозыр бірінші аккаунт изы, мысалы, чун реал аккаунт изы. Эртеге 3-4 тұп кетсі. Адаштары бір-бірін ішіге ташап қоймай, кейін оны ішіне ол, оны бошқасыге таша. И бітте іші 2-3 тақып ташамен дома құчыма. Так, мамба аккаунт изы текшерасыз. Уша аккаунт ма? Болды. Хамасы жойды. Яшыл кнопкасын босасыз. Мамбетті USD, USD боп тұрып тұр ма? То есть доллар боп тұрып тұр. Қанша доллар жонатасыз, қанша доллар түшады. Сол үшін маған қазір бетті 1000 доллар ташиған болсам, брокерге 1000 доллар түшады. Агер сіз маған бетті Өзбекстаннан болсаңыз, Өзбекстан картасынан сум ташасаңыз, демек сізде маған бетті УЗС тұрады. Демек сіз маған бетті 1000 доллар ізі қанша сум болса, яки қанша сум із болса, шуны қанша доллар болып түшені көрсетеді сразу. Бетте ешқандай комиссия жоқ, ешқандай конвертация үшін пул алынмайды депті. Маған бетті паспорт ID депті. Бірінші марта депозит қойғаныңызда сұралады, я болмасам халі ма ешқандай паспорт жөнелтпедім ғой. Адашмасам шунге ham сұрап отты. Яшыл кнопканы босамыз, біз 1000 доллар ташып отқандай қоямыз деді. Бетте тексерді отты. Хамасы жойдамы? Банк картадан өтіп отты. Мен бұл аккаунтыңызға 144, 105, 137-ге түшеді. 1000 доллар ташисыз, яғни 1000 доллар келеді депті. Хамасы жойда десеңіз, мен бұл яшыл кнопканы босасаңыз, брокер сізді төлеу қылышқа басқа қонаға алып өтеді. Карт номер депті. Қанақа карт номер бұл десеңіз, карта номер мен бұл. Депадегі 16 рақам бар. Оша 16 рақамды кіргізгіңіз келеді. Болды, 16 рақамы қырғыздейіз. Басыңге ісім фамилия жазасыз. Мен бұл ісім фамилия дей болыш керек, мен бұл ісім фамилия. И мен бетті ММЕЕ деген жой бар. М деген жойге бірінші тарафын жазасыз, Е деген тарафыге екіншісін жазасыз. Бірінші ой 24-ші елі январге шейін болса. Мен бетті CVV, CVC. Бұл қанақа CVV, қанақа CVC десіз. Брокер жаңартып отқан пайтезде мен бетті алдыда жазған қағаз емес, арқасында мына жазған 3 рақамнан ибарат коды бар деп, ошаны жазасыз бетке. Так, мысалы үшін 1-2-3 болсын. Болды. Но пасырақ ұшасызды, Pay USD 1000-ні босасыз. Өзбекше карталеді, бошқача болады. Адашмасам, Узкарт, Хумоды. Оны ем қозыр. Ну, то есть, монтаж қоткенде, оны ем қушып қоямады мақчыма. Пополнение счета и вывод средств деген бор. Үшінші кнопка болады. Пополнить счет деген кнопкасын босамыз. Мабеті Хумо Узкарт. Қайсы бір қолей. Виоки Виза Мастеркард. Сол үшін Хумо Узкартке кірамыз. Брокер сұрапты. Нема қосасың өзі депті. Тип операция депті. Біз қазір хисабымызды толтырмақшымыз, тұрамы? Пополнить счет депті. Ошаны қалдырамыз. Біз егер картамыздан мына бұл хисабымызға пул өткізмекші болсақ, пополнение счетаны босамыз. Енді кейін Хумо Узкарт таңдаймыз. Қалаған біттасын таңдаймыз. Хумо яки Узкарт келесіден біттасын таңдайды. Куда зачисляем депті. Доллар счетымызға гемі, евро счетымызға гемі. Доллар орамызы, бетті ұзысы болып тұрғырады. Продолжить кнопкасын босамыз. Так, бетті минимальная сумма перевода бұл 50 000 сом. Бетті сразу маңы. Долларда қанча болышына көрсетіп отты. Екі болсам, максимал айнан банк картадан депозит кіргізуімізге мүмкін болған сумма. Так, не-не-не. Так, бұл 20 миллион сом. Яғни 1772 доллар болды, 39 цент. Продолжить босамыз. Более обязательно для заполнения. Маль, егер шыншалы. Продолжить кнопкасын босамыз. Шынағы паспорт данный бермегенім үшін, манан паспорт данныйларымыз орады. Бетті текшерасыз. Тип операция. Хозы хсоп из тудыр басыз. Откуда переводим? Хумо Узкарт. Айнан. Хумодан, йоки Узкарттан отқыз басыз. 0 фойыз. То есть комиссия болмайды. Куда зачисляем? Қайсы? Лицевой счетке, яғни долларовый счетымызге отқызамызы. Қанша отқызып отқанымызы сумды, қанша отқызып отқанымыз долларды көрсетіп отты. Перевести средствоны босамыз. Бізаны кейінгі бөлімге өткізіп, это uspayprocess.vip. Короче, бұл өзбекше Өзбекстан карталардан тудырыш площадкасы, беттен қоу тұрмасы бөледі, хама нәрсі типа конфиденциал, ешкімге еш нәрсі берілмейді. Бетті сіз номер картезі өлшіз керек, и картезі қайсы ой кечен аман қылышы. Сол үшін, мысал үшін 01, 24-ші ел болсын. Оплатить. Манда, конечно, ошибка банка эмитента, повторите попытку позже. Короче, типа это номер карты, карты из Рахамана Йозасас, срок годности Дгенниги, мобитаги срок годности Боро, боит ты мусузги, срок от Магиан Бульшири карты из Ушана, Ольтур, Мамбека Йозасас. Буду, канохоли, депозит короче, курса там до соплили, орхигай там, орда Азгина Вохту тогда, брокер Сазах, Собизге, Турдан Туре, депозиты Ташаверада. Инда, мой аккаунт его там за. Так, личный кабинет мы сгиб хайтик. Иногда мы бьет open аккаунт кнопкасын босамыз. Forex spot metal деген кнопкасын босамыз. Битен арсасын өзгертер шискери. Бұл қазір open аккаунт десіз. Яны бьет реал хсоп очи береді сізге. Мы бьет live demo. Уше демо танлисыз. Болды. Демо хсоп танланды. Иногда мы бьет қанақа баланс көрмақшысыз өзізді. Мысалы үшін сіз үшін чекізді 1000 доллар бар дейлі. 1000 доллар білян демо хсопта өзіз сынап көрмақшысыз. Екі болмаса, бошқаша қылып олы деген болса, өзізді демо миллионер сұватыды
кормоқчисиз. Бўлди, муаммо йўқ деди. Хоҳлаган суммингизни ёзасиз баққа. Так, open an account mana bu bizga realda qanaqa login parol kelgan bo'lsa, xuddi shu narsa login parol bizga broker demonikini berdi. Bu xuddi shu narsani broker bizga hali elektron pochtamizga ham jo'natgan bo'ladi. Mana bizani akkauntimizni, ya'ni demo hisobimizni login parolini broker bizga tashlab bergan. Mana sen MTTorda ishlaysan, logining mana bu, pasporting mana bu deydi. Xo'p, rahmat deymizdi. Biz endi MetaTraderga o'tamiz. Так, управление счетамиga kiramiz. Plus bor-u, o'shani bosamiz. Подключить существующий счет bosamiz. Bizani serverimizda demoda har doim Alpari demo bo'ladi. Alpari demoni tanlaymiz. Biz endi login va parolni kiritishimiz kerak. Nima o'tkazamiz? Логинны оламыз, копировать, мына оқыламыз. Логин деген жойге ставить, копировать, ставить. Бу хозыр вход кнопкасын босамыз. Бір пас күтамыз. Мана бізаны демо хсобымыз, 10 миллион доллар. Бізаны демо хсобымызды. Енді охырги савал, бу демо хсоб, агар манда озыр сізге ошап 10 миллион маз, 10 доллар яки 100 доллар қылып, узымы сынап кормақ чуйдам. Лекен слив бұп қолды, қана қылып, майынды демо хсоб енгелейман сіз. Момо йоқ, уйна арсан ем қоз курсатып отаман. Так, личный кабинетімізге отамыз. Амбеті Альбари деген жойге отамыз. Ошқатта ман бу основнойге отамызы. Асоси бөлімге отасыз. Амбеті My Accounts деген жой бар. Ушаны бошшиз мүмкін, йоки болсам, ноқып тұрып, трейдинг аккаунтске бошшиз мүмкін. Бетте брокер көрсетіп берген. Так, мабетте лайф болса, мамбы 144, 105, 137. Бу бзаны реал хсобымыз, мамбы реал хсоб. Бетте бзе депозит қылышымыз мүмкін. Бу реал хсобы қанда толдырышы бойы көрсеттім, орқа қайтамыз. Трейдинг аккаунт. Енді бзе демон таңлашымыз керек. Озы бзе бой еткенімде 100 доллар демо хсобызге ездейс, лекен депозитті юқатып қойдес дейлі. Оныралғы отамызы, мабетте депозит деген кнопка бар, тұры ма? Ушаны оласыды. Олеген суммезі яна қошшыз мүмкін. Мысалы үшін мамынақы болса, депозит кнопкасын босасыз. Көп отмастан, мабетті уже сізі депозитізге қошшылады. Худы үшін арсы MTTOR-дем өзгерады. Моментально өзгерады. То есть, даже успет қымесіз, ядан бяқы қарашке. Болды. Олеймай ки, бошқа соғылы қомады шекелі. Бірінші, кроваткенізді сізі қина ора деген соғылы машу болады өзі. Регистрация бөлімеге өтіш үшін сізге экраніздегі маңы QR-код бар көр. Жі QR-кодны бошқа телефонда кроваткен болса, сканерләшіз мүмкін. Йо, маңге бошқа телефон мүйо, фақат бітті телефонда маңды сіз. Маумасы ек, визионы пасы кетші сіз. Бірінші линк сізі машу регистрация бөлімеге тоғырдан тоғыры обытады. Холас, хамас сізі қолелігіз үшін қылынген. Жаңыз аман болсын, сіз білін дәді болды. Кейінгі видеоларда яна көрішамызы.